Мұңқоға ауданда елге сәлем фестивалі өтті. Бұл шараға ауданның төл перзенті, облыстық кикбоксинг федерациясының президенті Медет Серікбаев демеушілік танытқан. Фестиваль аясында аудан орталығындағы Миялы спорт кешенде бірінші рет Мереке Серікбаев атындағы кіші аяқ тобынан республикалық турнир ұйымдастырылды. Турнирге облыстан және көршілес батыс Қазақстаннан барлығы 8 команда қатысты. 3 күнге созылған ойын қорытындысында қарсыластарының қақпасын дәл көздей білген Өмірзақ командасы үздік атанды. Спорттық шара орталық саябақта өнер жұлдыздарының концертіне ұласты. Кешке Алматыдан арнайы келген өнер қырандары театры берекелі мереке атты қойылымын ұсынды. Жылда біз енді үлкен қалаларды айналып өтуші едік. Биылғы жыл қанша шақырымды артқа тастап, мына осы Миялы өңіріне келіп отырмыз. Және ерекше кеш біз үшін, өнер ұрандар үшін, қанша жыл сапарда жүрсек те, бұндай қарсы алулар, бұндай ұйымдастыру бізде, біздің сапарда бірінші рет болып отыр. Халықтың қабылдауы да Аллаға шүкір. Сондықтан осы өңірде болған кештің өзі бір біздің есте қаларлық ерекше кеш болды. Аудан тарихында алғаш рет ұйымдастырылып отырған фестивальдің ең қызықты да тартымды түсі дзюдо, қазақ күресі және кикбокстан жерлестердің шетелдік спортшылармен шыққан жекпе-жегі болды. Алдымен орталық алаңда арнайы құрылған рингке атыраулық журналист Сәлімгерей мен грузиялық Елнұр Кулиев көтерілді. Тартысты өткен 5 раундтық жекпе-жекте журналист ұпай санымен басым түсіп жеңіске жетті. Қарсыластарым бәрі өте дайындалған, бізде де осы аға бапкерлерімізбен дайындалдық. Қызу жаттығы өтті осы дейтін елге сәлем фестивалі аясында. Жарысы өтті осындай. Осы жекпе-жек бірінші кездесуіміз. Бірінші кездесуім деп ойлаймын осы салмақта. Одан соң кезек татамидегі тартысты белдесуге берілді. Халықаралық дәрежедегі спорт шебері Асхат Тельманов пен қырғызстандық Отар Бестаев белдесті. Аз уақыт ішінде Асхат қарсыласын жерге құлатып, таза жеңіске жетті. Асхаттың туған күнімен сәйкес келген жеңісіне қуанған құрдастары тұлпар мінгізді. К сожалению, сегодня я проиграл, но думаю, это не конец. Я думаю, мы еще встретимся с Асхатом. Өкінішке орай, мен бүгін қарсыласымнан ұтылып қалдым. Бұл белдесу әрине соңы емес. Әлі де алға қарай кездессеміз деген ойдамын. Мен оны бүгінгі жеңісімен шын жүректен құттықтаймын. Ол менен де жақсы дайындалған деп есептеймін. Дзюдо спортында тіптен жаңадан келген спортшы кәсіпқой дзюдошыны жеңіп кететін жағдайлар көп кездеседі. Ал Мәлік Төлеушев қырғызстандық Владимир Залоевпен белдесіп, берілген уақытқа жетпей-ақ таза жеңіске жетті. Дзюдодан Сұңғат Закарияев Өзбекстан палуаны Турал Савгулиевті ипон әдісімен жеңіп, аудан спортшыларының абыройын асқақтатып тастады. Ең бірінші мерекелік шараға келетін болсақ, өте жақсы тамаша өтуде. Енді жарысқа келетін болсақ, қарсылас мәжбүрлі палуаны өте мықты палуан, осыған дейін шетелдік жарыста күресіп ескерту. Ескертіме ұтып қалған болатын ол қалбаңа. Енді бүгін қайтардым деп ойлаймын, өзі туған жерде, ауылында туған. Рахмет көп-көп ұйымдастырушылар арқасына. Тартысты белдесуден соң сахна төрінде өнер жұлдыздары Алашұлы, Заман тобы, Сармат фольклорлық ансамбльдері өнер көрсетіп, аудан халқына мерекелік көңіл күй сыйлады. Солардың қатарында патриоттық әндер мен әр қазақтың жүрегінен орын алған орындаушы, әрі сазгер Ибрагим Ескендір де бар. Бүгін енді мына кереметтей игі шараға қатысып, бір ерекше сезімде тұрмыз, өткені осы Миялы ауылынан өсіп, өніп, ары қарай жаңағыдай республикалық деңгейге шығып, міне өзінің туған өлкесінің ауылын ұмытпай жаңағыдай келіп, қазақтың танымал өнерпаздарын әкеп, мықты-мықты жаңағыдай елге танымал спортшыларды алып кеп, өсіп келе жатқан өскелең ұрпаққа үлкен бір өнегелі іс жасап отқан Медет бауырымыздың, ағамыздың осынау үлкен келелі шарасына біз өте бір ризашылықпен қараймыз. Фестивальді қорытындылаған аудан әкімі Арман Баженов ұйымдастырушы Медет Серікбаевқа облыс әкімінің арнайы құттықтауын жеткізіп марапаттады. Сондай ақ ауданға арнайы келген эстрада жұлдыздарына аудан әкімінің алғыс хатын табыстады. 3 күнге созылған фестиваль мерекелік отшашумен аяқталды. Гүлшат Бақбергенқызы, Жанас Қожырбаев, жаңалықтар қызметі, Қызылқоға ауданынан.